Ақтауда турнир кезінде спортшы көз жұмды. Қайғылы оқиға Батыр спорт кешенінде балалар, жасөспірімдер мен жастар және ересектер арасындағы облыстық чемпионат кезінде болған. Әлеуметтік желіде жекпе-жек барысынан бейне жазба тарады. 17 жастағы спортшы жарыс кезінде қарсыласының соққысынан құлаған. Оған алғаш көмекті спорт кешенінің медициналық қызметкерлері көрсеткен екен. Оқиға орнына жеткен жедел жәрдем жас жігіттің өмірін сақтап қала алмады. Ендігіде марқұмға сот медициналық сараптама тағайындалды. Сондай-ақ аталған дерек бойынша қылмыстық іс тіркелді. У меня он занимался где-то 3 месяца. Спортшы кикбоксингтен әлем чемпион еді. Менде жаттыққанына 3 ай болды. Оның қандай да бір сырқаты болған емес. Бұрында талай жарысқа барған азамат қой. Бірінші раундты ол 20 секундта жеңіспен аяқтап, екінші раундты бастаған кезет. Өте қайғылы жағдай. Мұндай үлкен жарыста тек дәрігерлер отырмай, жедел жәрдем көлігі тұру керек деп ойлаймын.